Өздеріңіз білесіздер, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам қарызы бар адамның жаназасын шығармаған. Қашан ол адамның қарызын өтеуін екінші бір адам немесе жақындары мойнына алғанға дейін. Осы нәрседе өте біз ықтиятты болуымыз керек. Бұл бір мәселе. Екінші мәселе Алла жолында мерт болған, шәһит болған адамның қарыздан басқа күнәларының бәрі кешіріледі. Тек қарызы кешірілмейді. Сондықтан ол шәһит болса да артында қарызын өтеп кету керек. Сондықтан Алла субхана тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Егер сендер біреуден қарыз алған болсаңдар, әділ куәгер тартып жазып қойыңдар" дейді. Бақара сүресінде келеді. Сондықтан біз біреуден қарыз алған болсақ, сол қарызға куәгер тартып, оны бір жаңағы параққа жазып қоюымыз керек. Неге? Ертен олай-бұлай болып кеткен жағдайда отбасыңыз бар, бала-шағаңыз бар, аға іні бауырыңыз бар, сіздің әлгі тетрадыңызды ашып, сіздің кімге қарыз екендеріңізді біліп, сіздің қарызыңызды өтейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады: "Қарызы бар адам қарызы өтелгенге дейін қабірде кісендеулі адамның күйін кешеді" дейді. Сондықтан Алла тағала баршамызға мойнымызда біреудің ақысын көтеріп кетпей, бар қарызымызды өтеп кетуді Алла нәсіп етсін. Енді бұл үлкен қарыз мәселе. Негізінде енді ол бір теңге де болсын ол қарыз, бірақ енді ол кешіруге тұрарлық нәрсе ғой. Мысалы бізден біреу бір теңге алған болса, оны кешіруге болады. Алайда бірақ бұл бір теңгеде тұрған не бар? Әлгі адам кеше салса болады ғой деген мағынада емес. Біз не істеуіміз керек? Оны қолымыздан келгенше қайтаруымыз керек. Егер ол адамды таппай қалған жағдайда, сол адамның атынан сол ақшаны садақа қып беріп жіберу, мешіт құрылысына, медресе құрылысына, болмаса жаңағы артында бауыры, ағасы, әке шешесі, баласы болса, жұбайы болса, соған жаңағы не істеу керек? Апарып беру керек. Енді бір жағдай болды, менен бір кісілер сұрады, бір адам қайтыс болады, имам жаназа шығарды, айтады, кімнің, кімге қарыз дейді, ешкімге қарыз емес дейді, егер қарыз сұрап келген болса, міне балалары көтереді деп, ішінде бір баласы шығып, я мен мойным алам дейді, сол жерден жаназа шығады. Жаназа өтеді, үш күннен кейін жаңағы кісінің үйіне бір адамдар келеді: "Сенің дүниеден өткен марқұм бізге бәле мың доллар үлкен сумада ақша қарыз" дейді. Ол ешқайда жазылмаған, ешқайда көрсетілмеген, ол жерде ешқандай куәгер болмаған. Кімнен қалай дәлелдейсің? Алар енді қайтармайын десе, мыналар сұрап отыр дейді. Енді мыналардың жаңағы шын айтып отырған, өтірік айтып отырған бір Алла біледі. Енді сендер кеше неге жаназада имам сұраған кезде қайтармадыңдар деген кезде біз көпшіліктің алдында ұялдық деп айтқан екен. Біз жаназада болдық, досымыз еді. Бірақ біз ол жерде ол кісі өзге осынша қарыз деп айтуға ұялдық деген. Егер шынымен де қарыз болған болса, ол жерде көпшіліктің алдында ұялмай оны айту керек. Енді бірақ ол жерде енді дәлелдейтін сол нәрсені құжат болу керек. Не сіз алған тарапта, немесе берген тарапта. Осы нәрсені мұсылман адам өте ықтиятты болу керек. Өйткені Алла субхана тағала Құранда не деді? "Иза тадаяндум бидайнин иля ажалин мусамма фактубуху". Егер сендер белгілі бір мерзімге біреуден қарыз алған болсаңдар дейді, "фактубуху" жазып қойыңдар дейді. Жазылып жаңа куәгерлер қолын қойып қою керек. Ертен қандай мұндай бір жағдай болмаған жағдайда, міне қазір мен ол кісінің әрбір
ісін жазып, жүз теңге берсең де, егер қарыз деп беруге берген болса, соны жазып қой. Кім білет, біз қазір жұмаға шықтық, үйімізге қайтып барамыз ба, бармаймыз ба, бір Алла біледі. Бірақ сол нәрсе жазылып тұру керек. А ертең сен кетіп қалсаң, ана ақтарады ғой, ақтарған кезде айтады, ойбай, мына жерде отағасының мұнша-мұнша қарыздары бар екен ғой, ана кісілерге звондап, біз енді біліп жатырмыз, естіп жатырмыз. Бізді қазір жағдайымыз осы, Құдай қаласа қайтарамыз, міне бізге уақыт бер деген секілді нәрселерге біз өте ықтиятты болуымыз керек.